Петропавлда экологиялық бақылау жобасы аясында сенбілік өтті. Волонтерлер мен қаламыздың тазалығына бейжай қарамайтын өзге де жандар сенбі күні Пестрый көлінің жағасына жиналды. Бұл жерді жерлестеріміз бекерден бекер таңдамаған. Мұнда келушілердің кейбірі демалыс қағидаларына жүрдім бардым қарайтын сияқты. Аумақта күл қоқыс шашылып жатыр. Соны ыстыққа қарамастан жоба қатысушылары жинап, екі контейнерге бөліп салуда. Біреуі қайта өңдеуге жіберілсе, екіншісіндегі заттар полигонға төгілмек. Іс-шара бірнеше сағатқа созылды. Нәтижесінде пайдаға жаратуға болатын 89 қап дүние жиналды. Ал 25 қап қала сыртына жөнелтілді. Алдағы уақытта ұйымдастырушылар еріктілердің санын арттырып, Есіл өзенінің жағасын тазартпақ ниетте. Айта кету қажет, бұл бастамаға кез келген жан қатыса алады. То, что в нашем регионе перерабатывается, это ПЭТ-бутылка. Біздің облыста бөтелкені, канистрді, полимерлік заттарды өңдеуге болады. Бүгін аталған дүниелерді жинап, арнайы кәсіпорынға жібереміз. Ол жерде қалдықтардың барлығы іске жаратылмақ. Бұндай іс-шараны айына екі рет өткіземіз деген жоспарымыз бар. Бізге қосыламын деуші жандарды құшақ жая қарсы аламыз. Өзіміздің WhatsApp тобымыз да құрылған. Сол жерде жоспарларымызбен бөлісіп отырамыз.